Бүгінгі құрмет қошеметтің барлығы Сәрсен Әбдінұровқа арналады. 7 мамыр Отан қорғаушылар күні, 9 мамыр Жеңіс мейрамы мен майдангерді еріктілер, қоғамдық бірлестік өкілдері және кәсіпкерлер құттықтады. Сіздерді ешқашан ұмытпаймыз. Өмір бойы рахмет айтып өтеміз. Түлкібас ауданының тумасы Сәрсен елбасына күн туған Сұрапыл соғыс жылдарында ағасы Оңғарбаймен майданға аттанып, 1943 жылы 368-ші және 823-ші атқыштар құрамында жауға қарсы шайқасады. Неміс басқыншыларына тойтарыс берген кеңес әскерінің жауынгері жеңіс күнін 1-ші Украина майданы құрамында Берлинде қарсы алады. Соғыс аяқталған 1945 жылы ол елге оралады. Өкінішке орай, хабар ошарсыз кеткен ағасы қан майданнан оралмады. Бақтар жақсы өмір сүрді Аллаһ бізді бәрін нәсібесін Аллаһ Сәрсен атамыздың өмірлік жолы баршамызға үлгі өнеге, майдангердің ерлігіне бас иеміз, әрдайым құрмет көрсетуге дайынбыз дейді қоғам белсенділері. Осы кісілердің арқасында бүгінгі күні біз бейбіт заманда өмір сүріп отырмыз. Болашақта бұл кісілер тарихта қалатын кісілер. Мен мақтан тұтам. Дәл осы ортада, осы жерде бүгінгі күні болып жатқаныма. Өйткені мен де осы кісімен бірге болашақта тарихта болатыныма сеніп тұрмын. Алла осы кісі жүзге келіп жатыр екен Сәрсен ағамыз. Одан да аса берсін. Келер жылда осындай 9 майда құттықтап, бұл кісінің қуанышына ортақтасып келе берейік. Елімізде, отанымызда, жерімізде ешқандай соғыс болмасын. Бұл кісілер соның соңғылары бола берсін деп тілеймін. Сәрсен ата 3 қызы, 2 ұлының қамқорлығында. Жұбайы Жұмакүл апа дүниеден озған. Қарт майдангер денсаулығы сыр берсе де мойымайды. Жақсылықтан үмітін үзбеді. Өмірге деген құлшынысы адамдарға деген мейірімінің арқасында абыз ақсақал бір ғасырды еңсеріп отыр. Шынар Оразов, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.